2022 жылы Алматының шеткі аудандары жоғары жылдамдықты интернетке қосылады. Мегаполис әкімі Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасымен қала орталығынан шалғай жатқан шағын аудандарды сымсыз жылдам интернетпен қамту үшін инфрақұрылым жасалып жатыр. Елді мекендер үшін өте тиімді бұл жоба екі оператор арқылы жүзеге асады. Қазақтелеком компаниясы Алғабас шағын ауданында желіні іске қосуды аяқтап та қойған. Алдағы уақытта Шаруа, Өжет, Боралдай, Теректі, Таусамалы, Әлмерек және Нұршашқан шағын аудандарында басталмақ. Осылай келесі жылдың соңына дейін 2000-ға жуық абонентті қамту жоспарланыпты. Бұл ретте қала билігі Меганет компаниясымен бірлесіп, талшықты оптикалық байланыс желісінің технологиясын қолдануды мақсат етіп отыр. В нашем районе очень слабо было с интернетом. Біздің ауданда интернет өте әлсіз еді. Балалар қашықтан оқыған уақытта тіпті жағдай қиындап кетті. Бүгінде қала әкімдігінің қолдауымен бізге тегін интернет қосылды. Желі жақсы жұмыс істейді. Соның арқасында балаларымыз теледидарда қарай алады. Бүгінгі күні шеткі аймақтардағы 1586 абонент интернетке қосылған. Тұрмысы төмен азаматтарды қолдау мақсатында 57 отбасы, оның ішінде әлеуметтік жағдайы нашар жанұялар мен мүмкіндігі шектеулі қала тұрғындары да тегін қамтамасыз етілді. Бұлардың қатарында Аманат әлеуметтік интернат үйі де бар. Қазір Алатау, Наурызбай, Түрксіб аудандарының шағын аудандарында телекоммуникациялық инфрақұрылым бойынша белсенді жұмыстар жүргізілуде. 304 абонент кезекте тұр. Балаларымызға көмек ретінде, қайырымдылық ретінде өздері тегін Wi-Fi орнатып, роутерлерін орнатып, тағы да Smart TV телевизорын сыйлап, балаларымызға осындай үлкен бір қуаныш сыйлап жатыр. Яғни келешек ұрпақтың біліміне қосып жатқан үлкен еңбектері деп ойлаймыз.